Қайырлы кеш қымбатты көрермен, өздеріңізбен бірге әдеттегідей басты тақырып және Мирам Гүл Мәдәлі. Біз бүгінгі тақырыпты ұлттық бірыңғай тестілеу 2022 түлектерге қандай жеңілдіктер жасалмақ деп алып отырмыз. Студиямыздың қонағы Руслан Емелбаев мырза, білім және ғылым министрлігі ұлттық тестілеу орталығының директоры. Қош келдіңіз студиямызға. Қандай жеңілдіктер жасалмақ дедік? Жеңілдіктердің ең бастысын бүгін министрдің өзі айтты. Өзіңіз түсіндіріп айтып берсеңіз, бұл қалай жүзеге асады? Жалпы биылғы күннің ең үлкен жаңалығы министр Асхат Қанатұлы жариялады. Негізінде биылғы жылы ұбт 2022-де 4 рет өткізу жоспарланған болатын бізде. Оның үшеуі ақылы негізінде және бірі бұл жаз айындағы. Енді оқушылардың көбі бұны біз негізгі ұбт деп атаймыз. Оқушылардың үйреншікті тілмен бұл грант ұбт-сы. Енді екі ұбытымызды біз өткіздік. Бұл қаңтар айындағы ұбыты, наурыз ұбыты, бүгін соңғы нүктесі қойылды. Одан кейін тамыз айында бұлар ақылы тапсырылатын және олардың сертификат арқылы оқушы жоғарғы оқу орнын ақылы бөлімінде оқуға мүмкіндік алады. Енді бүгін жарияланған бұл мына оқушыларымыздың онлайн оқығандығын, 9-10 сыныптарда онлайн оқығандығы ескеріліп, биылғы жылғы түлектерге, 2022 түлектеріне де негізгі грант ұбытысын биылғы жылы да екі рет тапсыру мүмкіндігі беріліп отыр. Өту мерзімі мамыр және маусым айларында. Екеуі де тегін жүре ма? Екеуі де тегін өтетін болады. Екеуі де тегін өтетін болады. Оқушы тапсыратын күнін, тапсыратын уақытын, бізде екі уақыт бар, түске дейін біріншілік және түстен кейін екіншілік, және тіпті тапсыратын орнын бала өзі таңдай алады. Біз оны онлайн тіркеуден өтеді, оның бәрі біздің ұлттық тестілеу орталығының сайтында біз қабылдаймыз. Соптен бұл да мен ойлаймын үлкен бір мүмкіндік балаға беріліп отырған. Соптен біз қазіргі бүгін жарияланды. Биылғы жылда ең үлкен жаңалық. Бұған енді оқушылардың мен ойлаймын асыға күткен, көптен күткен жаңалығы осы болатын. Дәл осы жерде сауал, иә? Бұл тек биылғы жылғы түлектерге ғана қатысты ма, әлде бұл жалпы түлектерге қатысты мәселе ма? Бұл өткен жылда 2021 түлектеріне де осындай мүмкіндік берілген болатын. Енді биылғы жылғы түлектерге де, жаңа айттым ғой, пандемиялық жағдайда олардың басым бөлігі уақытын 10 сыныпта онлайн оқуларына байланысты осындай бір жеңілдік жасалынып отыр. Енді алдағы уақытта егер тағы өзгерістер болса, бұны министр тарапынан жариялады. Бірақ биылғы жылғы ұбт екі рет өтеді, екі мүмкіндік беріледі. Тегін. Әзірге биылғы жылғы түлектерге ғана арналған, иә. Екеуінің қайсынан жоғары балл алса, демек түлек сол сертификатты пайдалана алады. Екеуінің баланың өз еркінде ұбт-ға қатысу, себебі білесіз, мына 2017 жылы жаңа формат енгізілгеннен кейін қазіргі кезде оқушының ұбт тапсыру немесе тапсырмау бұл баланың өз еркінде. Тіптен жаңағы екі ұбт-ға да кіріп өзінің қалаған ең жоғарғы алған сертификатымен грант конкурсына қатыса алады. Қатыса алады. Түсінікті. Негізі бұл тамаша мүмкіндік менің пікірімше, бірақ дәл осы мәселе әртүрлі бұқаралық ақпарат құралдарының бетінде жарияланады. Солардың бірінде жарияланған ақпаратты қарап отырсам, бірнеше комментарийлер жазылған, иә? Сіздер сол комментарийларды оқисыздар ма? Әрине оқимыз. Оқисыздар, иә? Оқимыз міндетті түрде. Сол комментарийлердің ішінде ата-аналардың тарапынан мынандай пікір білдіріліп жатыр, иә? Біздің балаларға көп тәжірибе жүргізіледі, көп эксперимент жүргізіледі, білім саласы ылғи өзгеріп атады. Мүмкін осы тәжірибе жүргізуді қою керек шығар деген бір пікір, және осы пікірдің жалғасы мүмкін ентіні жаңағы қайта-қайта өзгерте бермей, белгілі бір жаңа стандарттарға келтіретін уақыт жетті деген пікір. Бұл жерде өзгеріс дегенде соңғы 2017 жылдан бері негізгі ұбт-ның жалпы негізгі қағидатында форматында өзгеріс жоқ. Қазіргі кезде де оқушылар үш негізгі пәнді тапсырады. Бұл Қазақстан тарихы, оқу сауаттылығы, математика, соңымен қатар екі бейінді пән тапсырады. Бірақ біз соңғы екі жыл бойы біздің ең басты істеп қалып жатқан бұл неміз, принциптарының бірі бұл ұбт-ның ашық, адал өтуі. Бұл біздің ең басты принципіміз. Тіпті мысалы өткен жылғы ұбт-да, өткен кезде ұбт-ның қағидаты бір тестеуші, бір камера және бір компьютер болса, биылғы жылы біз тағы да бір қосымша бір камера қосып отырмыз. Фронталды камера. Енді оқушылардың көбі оны кейбір кезде түсінбей айтып жатады, неге екінші камера қойылып жатыр? Бұл бізді жағдайымыз одан сайын қиындатып жатыр дегенде, мен бұл жерде түсіндіре кететін, фронталды камераны қоюдағы ең басты мақсатымыз бұл бөгде тұлғалардың емтиханға кіруіне жол бермеу.
Себеп бундай жасыратын жок, мындай фактылар оң алдында да болган. Мисалы, эки салыстырмалуу түрдө биылкы жылы, мисалы, биз кантарда, сонун катар наурузда сол фронталдык камера аркылуу, эки камера аркылуу бутумузду өткүздүк. Сонун натыйжеси боюнча бөгде адамдын кирүү фактысы мүлдөм болгон жок, жол берилген жок. Өткөн жыл менен салыштырганда 18 бөгде тулга окуучулар үчүн имтихан тапшырууга тырышкан. Экинчи басты сол фронталдык камеранын максаты бул тулганы сайкестендирүү. Казыркы кезде балалар УБТ тапшырган кезде логин менен паролду ошонго дейин кагаз түрүндө алган болатын. Бала кирет, оган логин менен паролу кагаз түрүндө берилет. Биылкы жылы сол маселени биз фронталдык камеранын багдарлама түрүндө сонун толугу менен чечип отурбуз. Мен ойлойм, бул да окуучулардын убактын үнөмдөө үчүн үлкөн бир мүмкүндүк жасалынып отур. Түсүнүктү, бирок дегенмен тестилөөдүн наурыз айындагы корутундусу боюнча тестилөө кезинде эрежелерди бузганы үчүн аудиториядан барлыгы 259 адам чыгарылды жана алардын натыйжелери жоюлду. Сонда бул кандай эрежелерди бузган азаматтар? Бул басым бөлүгү окуучулардын бул тыйым салынган заттарды. Бул жерде эки текстерден өтөт алина. Бул жерде биз кереберисте мисалы эреже бузган үчүн өзүнүн тыйым салынган заттарды алып келген үчүн кереберисте бир текстерден өтөт. Сол боюнча 99 баланын натыйжеси чыгылган. Сонун катар бул жерде 259 деп отурмуз. Бул имтихандын барысында, то есть тестилөө барысында бир-бири менен сүйлөшкөн үчүн немесе тыйым салынган заттарды алып кирген үчүн энди ондай факт балдардын эң көп иштейтини бул жерде балдарга биз имтиханга кирген тек өзү менен калам гана алып кирет. Калам, сонан кийин суун алып кирет. Сонун катар биз типти шоколад алып киргөө уруксат берип жатабыз. Себеби 4 саат убакыт тапшырган кезде жеңилдик болсун деп. Сол жерде балдарга шимай кагаз дейміз. Кагаздар берилет. Бирок кээбир балдар сонуга сурактарын жазып алып, демалыш убактында сону пайдаланууга турушат. Бул да эреже бузуучулук болуп эсептелинет. Соптен алардын натыйжеси болгон. Бирок энди бул жерде 259 деп отурмуз. Буну энди өткөн жылга Наурыз УБТ менен салыштырсак, өткөн жылы 583 баланын натыйжеси чыгылган. Биылкы жылы байкасаңыз 2 эсе азайып отур. Тартипке үйрөнүп келе жатабыз. Бул да өтө кубанарлык жагдай. Балалардын академиялык адалдыктары менен УБТ-нын адал, шынайы, ашык өтөтүнө күндөн күнгө окуучулардын сенимі артып келе жатыр және олар да сол академияға адалдыққа үлкен қадам жасап келе жатыр. Бұндай айта кету керек. Бұл ережелерді бұзған, нәтижелері жойылған, иә, осы Наурызда мәселен балалар келесі емтихандарға кіре ала ма? Ондай мүмкіндіктер бар, иә? Олардың нәтижесі ереже бұзған кезде тек қана сол кезеңдегі ұбытыға қатысты. Наурызда ереже бұзды ма? Тек Наурыздағы нәтижесі жойылады. Мысалы, бұл 259 оқушы негізгі ұбытыны тапсыра алады. Тапсыралады. Бар, егер түгел айтатын болсақ, 4 рет тапсырады биылда. Yeah? 5 рет болып тұрмайды. Биыл бүгінгі күнгі өзгеріспен 5 рет болды. 5 рет болып тұр. Оның үшеуі ақылы, біздің көрермендеріміз үшін, ата-аналар үшін айтып өтейік. Үшеуі ақылы, қалған екеуі тегін мемлекеттің қаржысына және соңғы екеуінің нәтижесіне грантқа түсуге болады, мүмкіндік алуға болады. Түсінікті. Тағы бір енгізілген жаңалық, бұл да министрдің аузынан айтылған мәселе, ол бұрын-соңды, министрдің өзі жазыпты, бұрын-соңды біз осы ОБТ-нің нәтижесі бойынша жаңағы мекемелердің башыларын орнынан алып тастаған жағдай болды. Рейтинг жасадық дедік мектептердің, енді дәл қазір осы рейтингті бірақ басқаша формада енгізу мәселесі айтылыпты. Бұл қандай форма? Бұл жерде министр тарапынан рейтинг мәселесі айтылған жоқ. Бұл жерде мен жалпы қоғамда сол кездегі мына биыл Наурыз ОБТ-сында біз пилоттық жоба ретінде тақырыптық талдауды енгіздік. Тақырыптық талдау дегенімізде бұл енді үлкен бір жұмыс атқарылды. Балалар бұрын осы уақытқа дейін ОБТ тапсырғанда олардың жеке кабинетінен тек қанша ұпай алғаны ғана көрілетін. Мысалы, бірінші сұраққа дұрыс жауап бер, екінші сұраққа қате, тек қана балын ғана береді, болды. Биылғы жылғы Наурыз ОБТ-сына біз пилоттық жоба ретінде енгіздік. Енді қазір бала ОБТ-ны тапсырып болғаны оның жеке кабинетіне арнайы оған тақырыптық талдау керек. Оған қай тақырыптан сұрақтар келді және ол оған қаншалықты дұрыс немесе бұрыс жауап берді. Бұл баланың негізгі ОБТ-ға дайындығын одан сайын жақсартуына, то есть білуіне мүмкіндік береді. Бұл әр тесттің қорытындысы бойынша, Наурыздан басталды. Әр тесттің қорытындысы бойынша енді мен қазіргі кезде де балалар бұны көріп жатыр, жеке кабинеттерінде бар. Бұл бізге қандай мүмкіндік береді? Бұл жалпылама біз Қазақстандағы сонда биылғы жылы ОБТ тапсырып жатқан 11-ші сынып оқушыларын жалпы республика бойынша қандай тақырыптардан осал екендіктерін, қандай тақырыптарда жалпы алда екенін, тіпті бұны біз
ауыл, облыс, тіпті мектеп деңгейінде де көре аламыз. Енді бұл жердегі басты мақсат рейтинг қу емес. Бұл жердегі басты мақсат сол осалдықтарды қай жерде бар, соны түзету, соған көңіл бөлу мақсатында істеліп отыр. Дәл осындай жаңалықтың астында мынандай сауал тұр. Тағы да халықтың жазған комментарийлары. Бұл талдауды кім жасайды? Мұғалімдер жасай ма? Әлде компьютер жасай ма деген? Бұның бәрі автоматты түрде жасалынып, және айтқанда әр баланың жеке кабинетінде тұр. Емтихан тапсырып қойғаннан кейін компьютер жасайды. Әрине, бұл жерде үлкен big data дейді. Иә, бот big data деп аталады. Үлкен жаңағы қормен жұмыс істей білу, сол бойынша бізде арнайы сол бойынша мамандарымыз да бар. Қазір біз оны күшейтіп жатырмыз. Осындай жұмыс, бұның бәрі автоматтандырылған жүйе болады. Түсінікті. Әр баланың жеке кабинетіне байланысты түсіндік. Бірақ өзіңіз айттыңыз, мектеп, аудан, облыс көлемінде сіздер көріп отырасыздар, иә, осы талдаудың нәтижесінде. Демек, бұл сол ауданның, мәселен, білім басқармасының басшылығына немесе белгілі бір мекемелердің басшылығына әсер ете ма, етпей ма? Олардың себебі Асхат Мырзаның бір сөзінде дәл осы мәселе көтерілген, яғни бізге басшылық тұрғысынан, қаншалықты тиімді басқарып атқанымызды бағалау тұрғысынан да бізге қажет ақпарат деген сияқты. Енді бұл жерде бір нәрсені тағы да айта кету керек. Ең басты мақсатымыз біздің бұл тақырыптық талдаудағы жанрға біз айтамыз, рейтинг шығару емес. То есть қай салада бізде кемшіліктеріміз бар, қай тақырыптардан бізде осал па, сол бағытты дұрыстау үшін істеліп жатқан әрекеттер болады. Сондықтан бұл жерде бұрынғыдай үйреншікті болып қалған принциппен егер төмен болып жатса, демек белгілі дегеннен аулақ болу керек. Бұл жерде шынында да біздің, тағы да қайталап өтемін, сол тақырыптарды тіпті министрдің өзі де өте жақсы айтқан бір несі бар. Талай мысалы мұғалімдерге курстар өткізіліп жатыр. Бірақ осы тақырыптық талдау арқылы біз енді мұғалімдерге қай тақырыптардан курстар өткізу керек, қай пәндерге көңіл бөлу керек, соны жүйелі және тиімді өткізе аламыз деп айтқан болатын. Мен осы жағынан қарау керек деп ойлаймын. Түсінікті. Рейтинг қуалау емес, және біздің жаңағы жергілікті жерлердегі білім басқармаларына, білім басшыларына, жалпы мекемелердің мүмкіндігінше жаңа ЕНТ-ға қатысатын оқушылардың санын реттеу, тапсыра алмайтын оқушыларды ЕНТ-ға қатыстырмау деген сияқты әрекеттерге апармайды, иә? Бұл қандай жасалған қадам? Мен тағы да айтып өтемін, 2017 жылдан бастап қазіргі кезде ОБТ-ны тапсыру немесе тапсырмау әр баланың өз еркінде, тіпті олар тіркелгенде өздері тіркеледі, қазір онлайн тіркеледі. Айтқанда тапсыратын күнін, уақытын, тіпті жерін, мысалы Нұр Сұлтан қаласында оқитын бір оқушымыз, егер белгілі бір себептермен басқа бір қала, мысалы Ақтау қаласына барып қалса, ол сол уақытта Ақтауға тіркеліп, Ақтауда барып тапсыра алады. Қазір тіпті сондай, бұл психологиялық тұрғыдан өте жеңілдетіп отырмыз балаларға. Тамаша, қараңызшы, тағы бір мәселе тілге байланысты, иә? Сіздердің берген мәліметтеріңіз, наурыз айындағы ұлттық бірыңғай тестілеуге 105 мыңға жуық адам қатысты дедіңіздер. Оның ішінде 78.2% ол қазақ тілінде процент, 21.7% орыс тілінде және 0.2% ағылшын тілінде тестілеуден өтті дейсіздер, иә? Орыс тілінде тапсыратын тапсырушылардың, түлектердің саны динамикамен алып қарайтын болсақ, өсіп келатыр ма, азайып келатыр ма? Бірінші сауал. Және мына 0.2% ағылшын тілінде тапсыратындар қай мекемелердің түлектері? Енді жалпы тілдік бағытқа айтатын болсақ, және өзіңізді атап өттіңіз, 78%, бұл енді көрсеткіш қазақ тілінде тапсырушылардың саны жылдан жылға көбейіп келе жатыр. Артып келе жатыр. Артып келе жатыр. Бірақ керемет бір көрінбес, бірақ жылдан жылға мысалы артып келе жатыр. Енді ағылшын тілінде тапсыратын, бұл көп жағдайда ағылшын тілінде білім берілетін мекемелер. Бұл мысалы білім инновация лицейлерінің түлектері, кейбір мына жекеменшік мектептер бар, ағылшын тілінде сабақ берілетін, солар тапсырады. Бірақ бұл жерде ағылшын тілінде тапсыратын оқушылардың бір пәні бұл Қазақстан тарихы, не қазақ тілінде, не орыс тілінде өтеді. Қалған сұрақтар ағылшын тілінде. Қазақстан тарихы, Қазақстан тарихы не орыс тілінде тапсырады, не қазақ тілінде тапсырады. Бұны таңдау балалардың түлектердің өзіне байланысты болады, иә? Тіпті қазіргі кезде бала орыс тілді мектепте оқып жүріп, қаласа ОБТ-ны қазақ тілінде тапсыра алады. Бұрынғы кездегідей оқыған тілі бойынша тапсыру деген мәжбүрлік жоқ. Мәжбүрлік жоқ. Әрине, қазір өз еркі баланың. Енді осы ОБТ-дан босатылған білім мекемелері бар ма? ОБТ-дан босатылған мекемелер қазір тағы да бір өзгеріс бізде болайын деп жатыр.
мына бизде көп жағдайда мына ECT деген SAT деген емтихан тапсырушылар болатын, оларға белгілі конвертация жасалынып, бал қойып беретін. Сол бойынша да қазір жоба қарастырылып жатыр. Жақын арада ол да жарияланады. Бұл өзгерістерді ала келгенде ұбытыны толығымен тапсырмайды дейтін нелер Қазақстанда жалпы аз қалады. Себебі белгілі пәндерді толығымен тапсырмаса да, бірақ белгілі пәндерді тапсыру керек болады оқушылардың. Тапсыру керек болады. Дәл қазір босатылған мекемелер. ОБТ-дан босатылған мекемелер. Қазіргі өткен немен алғанда бұл Назарбаев зияткерлік мектептері бар. Одан кейін жаңа мен айтқандай SAT деген емтиханды тапсырушылар бар. Соларға конвертация жасалатын. Бірақ бұл биылғы жылы жалпы өткен жылдан бастап SAT-тың өзінде бір үлкен өзгеріс болды. Оларда екі бағыт бойынша бөлінеді. SAT Reasoning деген бар, соң Subject деген бар. Subject жалпы алынып тастады. Жалпы Американың өзінде соған байланысты бұған қазір өзгерістер күтілуде, жоба дайындалып жатыр. Демек, Назарбаев мектебінің оқушылары, түлектері ешқандай ОБТ тапсырмай кез келген Қазақстан университетіне түсе алады. Түсе алады. Олар балдары конвертация жасалынады, бірақ мен тағы да айтам, қазір кезде жоба дайындалып жатыр. Сол жобаның негізінде жалпы ОБТ-ны толығымен тапсырмайды деген оқушы Қазақстанда болмайды. Түсінікті. Тағы бір сауал, наурыз айындағы осы соңғы тестілеудің қорытындысына сәйкес талапкерлердің 70%-дан астамы шекті балды жинады, иә? Енді былтырғы көрсеткіштерден 6%-ға артық депсіздер. Бұл расында қуанатын көрсеткіш па? 70%-дан аса шекті балды жинау. Шекті бал бізде қазір қанша? 50. 50. 50. Иә. Әрине, бұл жерде негізіндегі жалпы өткен жылғы негізгі ұбыты, жазда өткен ұбыты да, бұл шектік балды өткендердің несі сәл төмендеу болатын. Енді біз бұны көбінесе жаңа пандемиялық нелерге байланыстырамыз, ол балалардың онлайн оқуы негізінде шында да білімге бұл өте қатты әсер етті. Енді биылғы жылы мына 70 балл, бұл енді керемет бір көрсеткіш деп айтпаймын, бұл жалпы жақсы. 70% деген, бұл жалпы жақсы. Себе жақсы бір көрсеткіш. Себебі өткен жылмен салыстырсақ, шында жаңа сіз айтып өттіңіз, мартпен өткен жыл наурызбен салыстырсақ, бұл 6%-ға көбейіп отыр. Өткен жылы 64 болған, биылғы жылы наурызда 70 болып отыр. Түсінікті. Бұл жерде сұрайын деп тұрғаным, расында енді өзіңіздің тәжірибеңізге сүйеніп айтсаңыз, осы салада талай жыл қызмет етіп жүрген тәжірибеңіз бар. Ұлттық бірыңғай тестілеу біздің еліміздегі және оның қорытындылары, иә, динамика жүзінде алып қарайтын болсақ, расында біздің еліміздегі білім беру көрсеткіші бола ала ма? Бола алады. Себебі біз қазіргі кезде мына соңғы уақыттарда ОБТ-ның сұрақтары, білесіз, біраз сынға ұшыраған болатын. Мысалы, фактологияға негізделген, жаттауға негізделген сұрақтар өте көп деген сияқты. Біз қазіргі кезде осы бағыт бойынша үлкендер жұмыстар атқарып жатырмыз. Мысалы, Қазақстан ең көп жалпы ОБТ тапсырған кезде ең көп сынға ұшырайтын пән бұл Қазақстан тарихы. Ең көп жалпы ОБТ-ның тарихын алып бір қарасаңыз, бірақ соған байланысты бізде биыл өте үлкен бір өзгерістер жасадық. Мысалы, Қазақстан тарихынан контекстік мәнмәтін сұрақтар енгізілді. Енді жалпы бұны қазіргі кезде мына қаңтар және наурыз ОБТ тапсырған оқушылармен де біз сұрап жатырмыз. Мен де Қазақстан аймақтарында бар бірнеше аймақтан оқушылармен тікелей де жүзбе-жүз кездескенде болатынбыз кездесу. Сонда бұл контекстік сұрақтарымыз деген не? Бұл соңғы Қазақстан тарихынан қазір 15 сұрақ бар. Соның соңғы 5 сұрағына байланысты белгілі бір мәтін, немесе бір карта, немесе бір сурет беріледі. Бұл баланың тек қана жаттауға емес, сол мәтінді оқып, ойланып, логикалық тұрғыдан ойланып жауап беруіне үлкен мүмкіндігін тигізеді. Енді бұл контекстік сұрақ бұл ОБТ-ға тек қана биыл ғана еніп отырған емес, жаңа формат енгізілуіне байланысты мына бейінді пәндерде контекстік сұрақтар болған. Біз қазіргі кезде ең үлкен бағытымыз осы сұрақтарымыздың баланың тек қана қаншалықты жаттап алды емес, шынайы білімін өлшейтін бір емтихан болу бағытында үлкен жұмыстар атқарып жатырмыз. Соңғы сауал, алдымыздағы келе жатқан ұлттық бірыңғай тестілеуге, иә, негізгілеріне, жаңа грантқа түсетін балалар қандай дайындықпен келу керек? Психологиялық тұрғыдан мүмкін бір минут қана уақытымыз қалды. Енді психологиялық тұрғыдан мен ойлаймын, мына екі рет өтуінің өзі оқушыларға үлкен бір психологиялық тұрғыдан жеңілдік болды. Үлкен болды. Жаңа айттық, наурызда тақырыптық талдауымызда берілді. Олар өздерінің осал тұстарын біледі, дайындықтарын одан сайын етуге мүмкіндік береді.
деп ойлаймын. Тағы бұл жерде эфирді пайдаланып мен бір айта кетеді. Мына біздің жалпы оқушыларды, әсіресе педагогикалық мамандықтарға баратын оқушыларды алаңдатып жүрген тағы бір сұрақ болады. Осыдан бір ай бұрын олардың шектік балы тіпті ақылы бөлімге оқу үшін 80 балға дейін жоғарылады деген бір мәлімет тараған болатын. Бізде бүгінгі мына тікелей эфирді пайдаланып отырып айтқым келеді, шектік балда өзгеріс жоқ педагогикалық мамандықтарда. Сол өткен жылғы сияқты 75 балл болып өзгеріссіз қалып отыр. Көп рахмет өзіңізге, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін рахмет айтқым келеді, алғыс айтқым келеді. Ардақты ағайын, біз өздеріңізбен келесі жүздескенше қоштасамыз.